Терскеліктер қысқа қамдануда. Бүгінде жерлестеріміз жаппай қауырт маусымға отын қорын дайындауда. Өңір бойынша жалпы қажеттілік 350 мың текше метрді құрайды. Бірі шаруаны өз күшімен тындырып жатса, басым бөлігі орман пайдаланушыларының қызметіне жүгінген. Бірақ бұл кәсіп орындар бәрін бірдей отынмен қамти алама, баға қандай? Мамлют ауданына барып, әзірлік барысымен танысқан тілшіміз Саят Ермек баяндасын. Бұл былайша айтқанда өлі орман. Неге дейсіздер ғой, өйткені бірнеше жыл ол судың астында тұрған. Ылғалдың көптігінен қайыңдар жапырақ жаймай қойыпты. Енді жаймайды да. Бірақ бұл ағаштар қыстың қытымыр аязында кез келген үйді жылыталатын таптырмас отын. Мамлют орман шаруашылығында мұндай аумақтар жететін. Оның бір текше метрі 1600 теңге тұрады. Бірақ отында тұрғындар өз күштермен әзірлеуі керек. Дәл қазір қысқа Мамлют қаласының жігіттері қамданып жатыр. Олар ағаштарды құлатып трактормен тысқа шығаруда. Шаруа әсте оңай емес. Бірақ бұл тек істің жартысы ғана құлатылған ағаштарды енді бөлшектеу керек. Керегі қара күш пен қолда бар техника. Три семьи собираемся. Жыл сайын үш отбасы бірігіп осылай отын дайындаймыз. Бұл әлде қайда арзанра. Мәселен, дайын отынның бір көлігі 40 мың тенге тұрса, біз 4 көлікті 32 мыңға әзірлейміз. Үйді жылытуға да, моншаға да артығымен жетеді. Дегенмен бірі ара балтасын арқалап орманға өзі шықса, екіншілері отынды дайын күйінде сатып алғанды құп көреді. Татарчиколар отбасы бір көлік қайың шөркілер үшін 40 мың теңге төлепті. Бірақ бұл бір қысқа жетпейді дейді отағасы. Айтуынша отынның бағасы да былтырғыға қарағанда сәл қымбаттаған. Тот год было по 30 тысяч, 35. Өткен жылы бір көлік отынды 30-35 мыңға алған едім. Биыл сәл қымбаттау болдым. Жыл сайын екі көлік отынмен 6 тоннадай көмір жағамын. Өйткені үйімде отбасымда үлкен. Мамлют ауданы бойынша бұқараға дайын отын сатумен екі кәсіп орын айналысады. Бірі Петрофельд Агро. Серіктестік өкілі бағаны жұртшылық үшін ыңғайлы етіп қойдық дейді. Отынның текше метрін орташа есеппен 5-5 жарымын кенгеден сатамыз. Біздегі көліктер үлкен. Біреуіне 7-7 жарым текше метр сиядым. Нәтижесінде бір машина қайын кесінділерінің бағасы 40 мың тенгеге дейін жетеді. Алайда бір ғана зейнет ақыға қарап отырған қарт жандар үшін 40 мың тенгенің өзі қымбат. Шөркілерді жаруға да ақша төлеу керек. Бірақ амалғанша теріскейдің қысық қаһарлы, сондықтан жерлестеріміз қауырт маусымға әзірлікті көктемнен бастайды екен. Көбі отынды қалтада бар қаражатқа қарай бөліп-бөліп алатын көрінеді. Жалпы есеппен жыл сайын солтүстік қазақстандықтарға шамамен 350 мың текше метрдей отын керек. Өңірдегі 12 орман шаруашылығы мен 25 орман пайдаланушылары жылына отынның 492 мың текше метрін әзірлейді екен. Яғни отын артығымен бар, жетіспеушілік болмайды. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.